Атана мектеп оқушы. Міне осы үштік тығыз қатынаста жұмыс істесе, көп жетістікке жетер сөзсіз. Сондықтан қазіргі таңда атаналар форумы өте маңызды. Себебі бала тәрбиесі ортақ мүдде. Форум для родителей. Атаналар форумын ең өзекті шаралардың бірі деп есептейміз. Себебі қазіргі таңда балаға тек қана білім нәрімен сусындатып қана қоймай, өскелең ұрпаққа жақсы тәлім тәрбие беру көзделіп отыр. Бүгін атаналар қауымының осы форумға қатысуы арқылы біз оң нәтиже аламыз деген сенімдемін. Бала үшін басы ұстаз атана екенін ескерсек, жақсы атана бола білуде аса жауапты. Қазіргі таңда интернет дамыған заманда әр атананың балалардың жанынан әрдайым табылуы маңызды. Себебі кейінгі кезде балалар арасында бір-біріне психологиялық қысым көрсету көбейіп кетті. Терминмен айтсақ, бұл буллинг. Бұрындары әлімжеттік көрсету ұрып-соғу оқиғаларымен бетпе-бет келетінбіз. Қазір жасөспірімдер бір-біріне әлеуметтік желі арқылы шабуылдап, сыныпта шектетумен шектеледі. Ал мұның өзі балаға таяқ жегенен де ауыр соққы. Барлығымызға белгілі, бала күнімізде оны бәріміз бастан өткердік десек те болады. Ол баршаға ортақ құбылыс. Бұл әсіресе балалар ұжымының арасында пайда болатын проблема. Бұл буллинг. Ата-аналардың көбісі осындай балалар арасындағы ұжымдық проблемаларды тек мектепке қатысты деп ойлайды. Және оны мектеп ұжымы шешсін деп жылы жауады. Жоқ, бұл тек мектепке қатысты емес. Бұл жерде ата-аналардың көмегі қажет. Себебі егер ата-ана баласының жиі баратын ортасымен қарым-қатынасты нығайтатын болса, баланың қандай ортада, қалай өмір сүріп жатқандығы жайлы хабардар болып отырады. Баланың қабілетті болуы алдымен отбасы институтына байланысты. Форум барысында әлеуметтік педагог Азиза Ивашева, Мансап орталығының маманы Қымбат Нұрланқызы, ішкі істер басқармасының кәмелетке толмағандардың істері жөніндегі учаскелік инспекторы Тахир Каймулдинов сөз алып, баланың психологиялық, эмоциялық дамуы, рухани интеллект тұрғысынан қалыптасуын басы талап деп түйіндеді. Ата-аналар форумының өтуіне ұйытқы болған нөмірі 23-ші мектепте қазіргі таңда 1038 бала білім алады. Жаңа оқу жылында 80-нен астам ата-ана форумға қатысуға ниет білдірген.